Француздың Таталь мұнай газ корпорациясы Иран белгімен оңтүстік парыз газ кен орнын игеруге қатысу туралы келісім шартқа қол қойды. Бұл ядролық бағдарламаға қатысты санкциялар алынғалы бері. Тегеранмен энергетика саласында келісім жасаған батыстың алғашқы компаниясы. Жоба құны шамамен 5 миллиард ақш долларына бағаланып отыр. Кен орнының осы бөлігі 2020 жылға таман пайдалануға берілуі тиіс. Жоспар бойынша тәулігіне 50 миллион текше метр газ өндірілетін болады. Айта кеткен жөн, оңтүстік парыз әлемдегі ең ірі газ кен орны. Иран оны 28 аумаққа бөліп тастап, 20-шы ғасырдың аяғынан бері біртіндеп игеріп келеді.